Ассалаумағалейкум қадірлі көрермен, шынның жүзі Астанада. Бүгінгі қонағымыз Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, халық жазушысы Шерхан Мұртаза. Шерхан аға, қош келдіңіз. Бәрекелді. Аға, мынау сіз екі қоғамды да, кешегі кеңес қоғамында, бүгінгі заманымызды да көрген, сол екі қоғамда да ел ісіне белсене араласқан адамсыз. Бүгінгі күні қарап, сол екі қоғамды қалай салыстырар едіңіз? Кешегі күнді аңсап сағыну басым ба, әлде бүгінгі күнге келгенімізге қуану сезімі, әлде қандай да бір өкініштер, реніштер бар ма дегендей? Ол енді онысы да мұнысы да бар десе де болады. Мен айтар едім, өткен ғасыр, біз өткен ғасырдың сол 30-шы жылының бас кезінде дүниеге келгенбіз. Мен айтар едім, жесір ғасыр. Жесір ғасырда туған біз жетім бала. Сондай заман болды. Басынан аяғына дейін қуанышының қайғысы көп, қасіреті көп заман өткен ғасыр. 20-шы ғасыр. Осы кезде біз дүниеге келдік, өмір сүрдік. Иншалла, жаңа ғасырға, 21-ші ғасырға аяқ бастық. Аман есен. Ал енді егжей-тегжейін айту керек болатын біз ол ұзақ әңгіме. Ал енді сол өзіңіз айтып отырған сол жесір ғасыр дейсіз. Иә. Сол заманда жетілдіңіздер. Иә. Әгі Мұқағали атамыз айтатын, жетімдеріміз, жетім болып жүріп ақ жетілгенбіз деген. О, міне. Мұқағали гений бұл жөнінде, көрдіңіз ба? Ол менен бір жас үлкен, заманымыз бір, көргеніміз бір. Міне, мынау ол миллионның санасындағы, ойындағы сөзді Мұқағали тауып айтқан. Сол Мұқағали айтқандай, Шерхан аға, мына қалай мысалы сіздерді тағдырдың адамды шынықтыруы туралы айтсаңыз. Мысалы балалық шақта мына бүгінгі адамның принциптегі, мына адами азаматтық көзқарастағы тұрақтылық деген мәселеде сіздер балалық шақта дайындықтан өттіңіздер ме? Тағдыр дайындады ма сол жаңа қиын замандарда? Шырағым, былай енді әңгімені сөйтіп сен тым ары қарай осы ширата бересің дағы адамды ширықтыра түсесің. Бұл тағдыр деген былай. Ол ширатқаны өмірдің, тағдырдың бізді ширатқаны, ол анамыздың құрсағында жатқанда ширатқан бізді. Мен 1932 жылдың түлегімін. 1932 жыл қазақ үшін, қазақ халқы үшін ең азалы жыл, ең азапты жыл. Ол жылы менімен бірге дүниеге келген жас балалар, мен айтар едім, миллионнан жүзі, көп болса мыңы тірі қалды. Қалғанның барлығы сол тумай жатып шетінеп кеткендер. Аштықтан, аурудан, аштыққа қоса дәл сол жылы мынау қара шешек деген қаптаған. Балалардың бәрі содан қырылған. Менің замандастарым, менімен бірге дүниеге келген адамдар қара шешектен көбісі содан қырылып кетті. Ал біз әйтеуір, мен анамыз айтатын, сен бесікте кәдімгі осы жаңағы былқылдап жара басып сөйтіп жатқан кезде әкең теріс қарап айналып кетіп, бұ да бұйырмады енді бізге деп барып, төсекке барып, теріс қарап бүрісіп жатып қалған дейді. Бітті шаруа деп. Оның алдында, менің алдында 3 баласы кеткен. Ал бірақ мен, кім біледі әйтеуір, тағдыр осы күнді көрсетейін дедім ба, тірі қалғанмын. Кірпігім жыбырлап жатып, кетіп бара жатып, қайтадан сол дүниеге қайта оралған адаммын. Анадан туа сала. Шерхан аға, одан кейінгі мына есейген жылдарыңызда да сіздерге сондай бір қиын қыстаудың ортасынан аман шығуға, жауын-жауынның арасынан құрғақ болып шығуға тура келді. Ал енді былай, шырағым, Қасым, мен дүниеге келгеннен кейін сол жаңағы 32-ші жылдың зардабы енді басыла бергенде 37-ші жыл келді.
Мен 5 жасқа толар толмаста әкейді НКВД алып кетті. Сол күйінде жоғалтты. Халық жауы деді. Ал одан енді кішкене ескіріп етек жаба бастаған кезде соғыс басталды. 41-ші жылғы қырғын соғыс. Соғыстың басынан аяғына дейін біз азапты жылдар олды біз үшін. Бір үзімнен ғазар болған, бір уыс талқанға зар болған, бір қасық сүтке зар болған заман. Біз осылай өстік. Шынығу деген керек болатын болса осы. Өмірдің шынық осылай шынықтырам десе, оның адам баласына Құдай басына салмасын. Шынығудың түрі осы біздегі шынығу. Осындай мектептерден өттіңіздер мысалы. Мектеп болатын болса осы. Енді адамның тағдырдың, адам өмірінің мектебі ғой. Осындай мектептерден өттіңіздер. Сонда кейінгі замандарда да мысалы сіздер есейіп, жетіліп, былай елісіне араласа бастаған кезде де енді қиындық аз болған жоқ, Мысалы сіз осы баспасөз саласында жастайыңыздан басшылық қызметтер атқардыңыз. Мысалы газеттерде. Ол енді басқа әңгіме. Ол кездерде қандай қиындықтары болды? Қиындықтар заманның қиындығы. Мен іске араласа бастаған жылы, оқу бітірген жылым менің, мысалы 55-ші жылы бітірдім мен. Университет. Журналистика факультетінің редакциялық бөлімін. Кітап шығару деген сөз, редакциялық. Кітап жағының редакторы едім мен. Саяси және көркем әдебиет кітаптарының редактор деген мамандығым бар менің. Сол мамандығым бойынша мен көркем әдебиет баспасы дегенде 1 жыл жұмыс істедім. 1 жылдан кейін газетке ауыстым. Лениншіл жас дейтін газет еді ауысты. Содан бастап мен газет пен журналда. 1 жыл менің алғашқы жұмыс істеген жерім кітап баспасы. Көркем әдебиет баспасы. Сонда жұмыс істей бастадым. Шерхан аға, осы сіз басқарған газеттердің тиражы өсіп, сондай бір жарқырап, елдің көңілінен шығып, сондай белгілі газетке айланып кететіндігі туралы қазір журналистердің арасында бір аңызға айтады осыны. Осының сыры неде, өзіңіз айтып беріңіз? Ешқандай сырда, қырда жоқ. Ол аңыз болатын соншалықты керемет емес. Ол үшін талант тани білу керек. Сен қызметке әйтеуір тамыр танысыңды қазіргі замандағыдай көбінесе. Жерлесіңді, жездеңнің боласын, жиеніңді, нағашың боласын, жұмысқа ала беру деген жоқ о заманда. Талантына мен мысалы былай, сонау Алтайдың асқарынан тауының арасында жүрген Оралхан Бөкей дейтін азамат болды. Соны қызметке алдым мен. Ол алғанда мен оны қайдан білемін, қайда жүрген, не екен, ол жазып тұрды бізге. Сол жазғаннан ұдай бақылап отырып, қандай адам екенін таныдым мен. Ұдайы жариялап жүрдік біз соның жазғандарын. Оның кейін күндердің күнінде шақырдық. Сонда аудандық газетте жұмыс істейді екен. Небәрі аудандық газетте әдеби қызметкер Қатон Қарағай дейтін ауданда. Содан қызметке шақырдық. Қызметке шақырғанда оның секіргені бірден бөлім меңгерушісі болды. Әдебиет, мәдениет, өнер бөлімі дейтін болатын. Сонда сол бөлім меңгерушісі тағайындадық. Өйткені сендік. Ол алдында ісіменен көрсетті. Алыста жатып ақ, біз танымай жатып ақ, көрмей білмей жатып ақ, өзінің ісіменен, жазуыменен танытты өзін өзі. Кейін шақырдық, келді. Мінезі тіктеу, паң, кәдімгі Алтайдың әлгі маралының, қандай деп айтса әлгі маралдың еркегін не дейді? Білмейді. Мен де білмеймін. Сондай кәдімгі тәкаппарлау. Анау маралдардың тауда тұрғанын көрдің бе сен, жартастың басында. Қасқайып тұрады бүйтіп. Дүниеге ұдайы солай қарайтын, паңдау көзбен қарайтын адам болатын.
Осындай мінезді адамдар көп жұмыс істеді сол кездерде. Жалпы Онан кейін, газеттерде. иә. Ондай адамдармен жұмыс істеу қалай болды сізге мысалы? Қолайсыздық болған жоқ па? Қиыншылығы да бар. Онан кейін екінші дүниенің Қазақстан мынау шығыс қиыры ғой. Енді батыс қиырынан сонау ол кезде Гурьев облысы деуші еді, қазір Атырау дей ма? Атыраудан мына қазіргі үлкен ақынымыз біздің Фариза Оңғарсынова деген қызды шақыртып жұмысқа. Таптық оны да. Сол жазған сызғаннан. Соның кейін орталық Қазақстаннан Ақселеу Сейдімбек деген азамат келді бізге жұмысқа. Оны да сіз шақыртып алдыңыз? Иә, тілші болды осы Қарағанды облысы бойынша. Қарағанды, Ақмола облысы бойынша тілші болды. Оңтүстік Қазақстаннан Мұхтар Шаханов дегенді шақырдық. Тракторист болып жүреді екен. Шын болса, трактор айдадым дейді, бірақ соған мен аса сене бермеймін. Отырған шығар трактордың үстінде. Бірақ сол май болып трактор айдағанына мен өзім аса сенбеймін. Өткен кейін байқадым оны. Соны шақырдық, ол мәселе трактор айдаған, айдамағанда емес, мәселе жазуында. Соны алғашқы кезде жақсы істеді. Кейін үлкен ақын болып кетті. Ақын болғаннан кейін оған тапсырма беру, оны бәлен жаз, түгенді жаз деп бұйрық айту, ондай мүмкін болмай бара жатты. Ол асаулау келді ақынның. Ол кейін басқа жұмысқа ауысты. Тағы қайсы, көп адамдар сол біздің Лениншіл жаста істеді, барлығы да шетінен центр мен атайын деген мықты жігіттер болып шықты. Соның арқасында газет елге тиражы көбейгені, жұртқа үлкен беделі болғаны, оқыла бастағаны, тиражының жүздеп көбейгені соның салдары, мыңдап, жүз мыңдап. Иә. Ал енді сол кездегі қазақ баспасөзі мен қазіргі қазақ баспасөзін қалай салыстырар едіңіз? Салыстырғанда былай, ол кездегі баспасөзінде, бұл кездегі баспасөзінде екеуі де кәдімгі жүгендеулі ат. Ат, мінетін ат. Екеуі де? Екеуі де. Бүгін тәуелсіз біз деп жүрміз ғой. Қарап тұр енді, сен тоқтай тұр. Жемді кім беріп отыр сол атқа? Жемді қайдан жейді? Үкімет береді. Соның сөзін сөйлейді. Соның айтқанмен жүреді, айдағанына көнеді. Көнбей көр, талқаныңды шығарады ертең. Ал о кезде де, о кезде де асырады, жем берді, бірақ айтқанын істеді. Бұлай, айырмашылығы. Она совет заманында, кеңес кезінде тұсаулау, кісендеулі болды. Ал қазіргі кезде ұзын арқан кең тұсау. Арқанда ол дейсіз ғой қазір. Арқанда ол. Ұзын арқан кең тұсау. Түсіндің ғой. Алысқа шауып та кете алмайсың. Бірақ әйтеуір айналаны былай ажырақты анау жоңышқан мына жерден бәрін айнала жүріп жеуіңе болады. Сондай. Ал қарапайым анау бас редактор інілеріңізге мысалы қандай ақыл кеңес айтар едіңіз? Ойбой шырақ, мен басқаға өзімнен артылып жатқан ақылым шамалы. Біреуге ақыл айтып қайтайын мен. Осы күнімнің өзі де дұрыс. Осы қазіргі жүрген жүрісім, көрген күнім, істеп жатқан қызметім, соны атқара алсам маған сол жетіп жатыр. Басқаға ақыл айтуға мен шамам қайда қазір? Қазір заман мүлде басқа. Жастар деген білімі толысқан көбісінің. Бізден гөрі білімі... Жалпы сіздің ақылыңызды қажет қыла ма? Сізбен ақылдаса ма? Сұрай ма? Ақыл сұрай ма жалпы баспасөздің басшылары? Жоқ, ондай естіген жоқ. Келіп алып, мен мынаны қалай істейміз, не істейміз деген ондай басшыны көрген жоқпын.
жоқ енді бірақ мені ақылдасып шақырады, мынандай тақырыпқа жазсаңыз екен, аралассаңыз екен дейді. Ал енді мынаны қалай істейміз деген басшыны көрген жоқ. Ондай болған жоқ. Мен және оны араласуға да тырыспаймын мен. Өйткені ол айып болады. Істеп отырған адамға сен келіп алып айдаладан, ей, мынаның былай істе дегенің жөнсіз. Әдетке жатпайды, этикаға жатпайды ондай нәрсе. Онда қазір қызметіңіз туралы сұрап көрелік аға. Мына қазір парламентте сіз енді жазушы адамның көруі, жазушы адамның сипаттауы, теңеуі өзінше бір сәл бөлекшелеу болады дейікші. Сөйтіп алып қараған кезде қазіргі мына депутат әріптестеріңізді мысалы қалай сипаттар едіңіз жалпылама? Мен осыдан көп болған жоқ. Егемен Қазақстан газетінде осыдан 2 ай бұрын Қызыл залдағы 77 деген мақалам шықты. Көзіңізге түсті ме, түспеді ме білмеймін. Оқи алмадық. 77 дегеніміз ол мәжілістің 77 депутаты бар. Залымыз қызыл зал. Ана сенаторлардікі басқа зал, көк зал олардікі. Олар 39 саны, біздікі 77. Сонда айтылады. Сонда сол қызыл залдағы 77-нің істеп отқан тіршілігінің бірсыпырасы қамтылады. Ал жалпы қысқаша айтқанда әне күні үлкен мына осы сайлау алдында сайлау туралы құжаттар қабылданар кезде үлкен айтыс болды. Біздің Айталы деген депутатымыз мына депутатқа сайланатын кандидаттар қазақ тілінен сынақтан өтсін деген пікір тастады. Содан шығып кетті мәселе. Соны қойған кезде мәселені жалпы мәселе қазақ тілі туралы болып кетті. Соның рөлі, соның беделі туралы мәселе болды. Біздің қазақ тіліміз мемлекеттік тілде басталады. Конституция бойынша. Соның дәрежесі қаншалықты екенін, мемлекеттік тілдің дәрежесінің қаншалықты екенін сол картинадан байқауға болады. Көпшілігі, депутаттардың көпшілігі қазақ тілі мемлекеттік тілі жаңағы сынаққа енгізілсін, әлгі жағдан сайланатын депутаттар сол сынақтан өтсін дегенге қарсы дауыс берді. Мен қазір нақты санын білмеймін, блокнотын жазулайды оның барлығы. Басым көпшілігі депутаттардың қарсы болды. Қазақ тілінің мемлекеттік тілді екендігіне. Білдіңіз бе? Демек, бұл баяғы мемлекеттік деген атағы бар. Тіл мемлекеттік тіл дегенменен, ол мына қоғамның ісінде, жалпы өмірімізде, сонау үкіметтен бастап, парламент, министрліктер, ведомстволар, әйтеуір қай кеңсе болсын, сол кеңсенің барлығында ол екінші дәрежеде тұрған тіл деген сөз. Бәлкім мүлде жұмыссыз, бездельник деген сөз. Әшейін жай қойған баяғы заманда, Голошокин заманында бізде ненің басын, мына жоғарғы кеңес қой өзде. Соны Елтай Ерназаров деген кісі басқарыпты. Кәдімгі дөңгелек қазақы әдемі бөрік киіп отырады екен, шешпейді екен оны, және шешпейтін себебі бар болу керек. Сол отырады. Мәселенің бәрін Голошокин шешеді. Соның айтқан, соның барлығы орындалады. Ақ деген алғыс, қара деген қарғыс. Ана кісі отырады. Бірақ президент. Білдіңіз бе? Біздің қазақ тіліміздің дәрежесі де қазір дәл сондай. Көңіліңе келсін, келмесін сондай. Үкіметтің үйінде қазақ тілі жүрмейді. Істемейді қазір. Бәлкім президенттің өзінің кеңсесінде де. Біздегі жағдай жаңағыдай.
мәжілістегі 77 депутаттың басым көпшілігі қазақ тілін мойындамады. Ана сенатты мен қосып айтып отырған жоқ. Білмеймін онда қандай екен. Олар үшін жауап бермеймін. Білесіз ғой негізі? Білемін негізі. Негізі білемін. Бірақ енді сенат дауысқа түспегенін оны қайдан білейін? Сенатта дауысқа түсті, айтпақшы. Иә. Иә. Оларда да көпшілік жаңағыдай нәтиже берді. Шерхан аға, мынау парламенттің пәрменділігі туралы әртүрлі сұрақ адам көкейінде тұрады. Жалпы парламенттің қандай пәрмені бар дегенге жауап беруде қиын. Мысалы, сіз өзіңіз 2 жыл болды ма қазір? Ана Өзбекстаннан келетін 100 отбасына жер әпере алмай жүрсіз мысалы. Жер қайда? Жер әперу мәселесін қозғап айғайлап келе жатқаныңызға 2 жыл болды мысалы. Иә. Бұлай көңіліңіз қалған жағдай ма осы? Енді қазір Әрине. бір көңіліңіз қалып, бір немқұрайдылыққа түскен сияқтысыз қазір тіпті. Солай болуы да мүмкін. Ал енді шырағым, біздің парламенттің беделі. Парламент деген аты зор. Бірақ іс жүзінде барлығы билік үкіметтің қолында. Бізге үй беретін де үкімет. Бізге әрбірден кейін ақша беретін де үкімет. Айлық, тағы басқалар. Онда жұрттың бәрі неге ұмтылады депутаттыққа? Бұл себеп, бұл көбінесе депутаттыққа ұсынылатын адамдар, мына лауазымды адамдар. Лауазымды адамдарда депутат неприкосновенность депутаты деген бар. Мейлің сен біреудің тұмсығын бұз, қанат. Мейлің сен біреуді ұрып жүр, ішіп жүр, мас болып жүр. Ол үшін сен сотқа дәл осы біреуді өлтіріп, қолма-қол бір қылмыс істемесең, жүре бересің. Қолма-қол ұсталмасаң және дейсің. Қолма-қол ұсталмасаң. Бізде бір депутаттар бар, айқайлап отырады. Керек болатын болса, кейде сол боқтауға дейін бара жаздайды. Ешкім оған, қой, сен мынауың тәртіпсіздік қой деп айтып жазыра алмайды. Рас, бізде етика мәселесі жөнінде адамдар да бар. Депутаттардың этикалық тәрбие. Оған бірде-бір мәселе қаралған жоқ. Сол комиссияда бұл жөнінде. Бірде-бір мәселе қаралған жоқ. Бір адамның тәртібі қаралған жоқ. Негізі қарайтындай шынымен әдеп бұзғандық жағдайлар бар ма? Болады ондай. Болады. Тұмсығынан ұрған жоқ, ана Ресейдің депутаттары сияқты. Жағадан алып жыртылған жоқ, ешкім жағасы. Бірақ қатты-қатты сөздер айтып, бір кәдімгідей намысқа тиетін сөздер айтылады. Болады ондай. Жалпы осы батыл, ашық, сонда ашық пікір айту деген мәселе. Осы қазір сондай дүниелерді жұрт сирек еститін болды. Сосын бұның бір себебі мынада деген жорамал айтады жұрт. Мысалы, батыл пікір айтып жүрген адамға жоғарыдағылар бір сый жасайды, немесе қызмет ұсынады дегендей. Содан кейін ол еріксіз үндемеуге мәжбүр болады. Жалпы осындай жағдай сіздің басыңызда болды ма? Сіз де мысалы батыл, ашық пікір айтып жүрген адамсыз. Құдай сақтасын, ондай сен жоқ, ұсынған жағдай делік. Жоқ, ондай өмірі естіген емеспін, білген емеспін. Шераға сіз үндемей қойсаңыз деп, мысалы, бір сондай ондай ниет байқап көрген жоқсыз ба? Үйтіп айтқан адамды естіген жоқ. Мен соңғы кезде осы үйтіп кезінде айқайластық та, кәдімгі дауласып та жаттық. Соңғы кезде мен осы бір жылға таяу уақыт мен денсаулығым нашар болды. Мен Алматының емханасында 3 ай жаттым. Мұндағы емханада 3 ай жаттым, Бурабайда жаттым. Сөйтіп көп нәрселерге мен араласқан жоқпын. Және оған зауқым да болған жоқ. Шынын айтсам, мен көп әлгі талқыланып жатқан мәселелерге дендеп, тұтастай оны түсініп, оның барлығын
мына жер кем екен, мына жер артық екен деген мәселелерді талдап біліп жатқан да жоқпын оны. Мәселенің шыны, егер керек болатын болса. Ал енді сізді мысалы жер кодексіне байланысты алғашында өте қарсы пікірдегі адамдардың бірі болды да, ал кейіннен жұмсарып кетті дегендей пікір айтады. Вот сондайды менің бетіме шығырып басып жүр көп адамдар. Оны жазды да әрбірдің кейін. Соған бір жауап қайтарсаңыз. Ал не деп жауап қайтарамын? Мен оны айтысып жатудың қажеті жоқ оның. Өйткені ол үйтіп айтқан газеттер анау бір даушыл газеттер, Азат тағы бір нәрселер. Ал енді мына Дені сау газеттер оны айтқан жоқ. Ол бұлай болды. Ол ежелде менің айтып келе жатқаным мына біздің жер жалға берілген 49 жылға. 49 жылға деп ұсыныс жасап, оны өткізген де өзім. Біреулер айтқан 99 жыл деп. 99 жылға дейін кім бар, кім жоқ. Оны қояйық, орташа мәмілеге келейік, 49 жыл болсын. Сондай кесімдер болады екен өзі. Басқа бір елдерде. 49 жыл нормально. Бір поколение. Солай болған 49 жыл жер жалға беріледі. Аренда. Ал оның кейін барды дағы жоқ, мұны өзгертейік. Жер сатылатын болсын. Жаппай сатылатын болсын деді. Жаппай сатылатын болсын деген кезде мен алғы жалға берілсін 49 жылға деген пікірімнен қайтқан емеспін. Оны айтып та жүрдім. Ал енді тұтас сатып алу деген, сатып алу кім сатып алады? Қаладағы байлар сатып алады. Ол помещик баяғы бір кезде болып кеткен, капиталистік заманда болып кеткен помещик өшірді, қалада отырып алып, жалшыларды құлдар жалдайды. Сөйтіп өнімін жинап алып отырады. Ал бізде ондай адамдар ауылда бар ма? Өмір бойы жерде жұмыс істеді. Баяғыда колхозда болды, совхозда болды. Оның жиған ақшасы сатып алатын жерді сатып ала қоятын қарсы жоқ. Ол қайдан табады ақшаны? Табан астынан. Соның кейін мен аренда жағында болған мен көбінесе 49 жыл сол. Ал енді сатып алатын шамасы келетіндер болса сатып ала берсін. Бірақ шетелдіктерге сату деген мәселені кеміту керек. Өзінің бір несі бар, 5% па, 0,5 дейтін. Сондай ғана шамалы өлшемі болған шетелдіктерге жерді беру, жалға беру, сату деген мәселе. Ал тұтас жерді сатып жіберуге 100% қосылды дегенге, ондай ол әділеттік емес, мен оған барған емеспін. Ал болады анау басып қалған кезде, жаңағы кейде дау болып жатады, кнопка шешеді ғой. Сол кезде кейін ойлаймын мен енді. Соны бір адасып барып бастым ба мен. Әлгі дауысқа салғандағы түрі ғой енді. Ал оған дейін менің бүкіл осы жер дауы болған заманнан бергі айтқан сөздерімді, берген дауысымды тексеретін адам болса жаңағыдай нәтиже көреді. Мен жерді жаңағы әсіресе бұрын колхозда, совхозда жерге еңбегі сіңген, ежелден сол жерменен күн көріп келе жатқан адамдарға тек жалға беру деген жағында болдым. Қазір енді ол заңды жаңағыдай жер сатылады деген заң қабылданып кетті, бірақ бәрібір қазір қарасаңыз, жерді сатып алып жатқан бірде бір шаруа жоқ ауылда, ауылдық жерді. Жерді сатыпты, өкімет сол жердің ақшасын алыпты, жерді бұрынғыдай жалға бермейтін болыпты деген әңгіме жоқ. Бұрынғы қалыппен келе жатыр әлі. Жалға алып келе жатыр. Сатып алған ешкім жоқ. Ал енді Шерхан аға, мынау өмірде көп адамдарды көрдіңіз, көп кезеңдерді көрдіңіз сіз. Жаңа балалық шағыңыздан бастап айтып отырсыз ғой мысалы. Сол кезде енді қазіргі күні бір артыңызға қараған кезде бір өкінетін жайттар бар ма өміріңізде?
немесе келер ұрпақты көріп тұрған кезде олардың алдында бір қарыздарлық, қап әттеген-ай мына істі уақытында бітірмеппіз деген сияқты бір қарыздарлық сезім қинайтын кездер бола ма? Өкініштің бар ма дейсің ба? Әрине көп өкініш. Оның бәрін тізіп жата берсе уақытымыз жетпейді. Өкініш немене өкініш? Өкініш жеке басымда емес менің. Өкініш біздің жеріміздің соншалықты ұланғайыр екендігі, соның ішінде сол жерде біз бір уыс болып отырғанымыз өкініш. Яғни демография. Жалғыз менің өз басымда айтып отқан жоқпын мен. Ұлттың басындағы қасірет. Оны жұрттың басқалар мен сияқты ойламаймын, оны мен білмеймін. Қарап отырыңыз. Шығысыңызда мынау ұлы мемлекет отыр. Миллиардтан асып жығылып, енді миллиард жарымға бара жатыр. Мына жағымызда қалың орман, о да көп ел. Сол екі ұлы мемлекеттің ортасында біз 15 миллионға жетер-жетпес халық екенбіз. Соның ішінде қазағы 8 миллионға жетер-жетпес екен қазір. Бірақ уысқа жетпейді. Мына жағында өзбегінің өзі бізден гөрі әлдеқайда озып кетті. Көбейіп бара жатыр. Осында мына біздің мәжіліс палатасының бастығыменен бір Қытайдың елшісі, дипломаты кездесті. Кездескендегі айтқаны Жармахан Тұяқбайға: Құдай әділетсіз дейді. Қиын мәселе ғой. Селк ете қаласың. Адам шошитын нәрсе. Құдай әділетсіз дейді. Қытайда бір шаршы километр жерге 35 адамнан келеді. Ал сіздің елде бір шаршы километр жерге 5 адамға жетер-жетпестен ғана екен. Құдай әділетсіз дейді. Ал түсініп көр. Қалай түсінер едің осыны? Құдайды неге әділетсіз деп отыр? Қытайда халық көбейіп келе жатыр. Әрбірдің кейін пияз егетін жері де жоқ. Көбісі үйлердің оңтүстік жақта, теңіз Аққайын жағында үйдің төбесін егетін көрінеді. Күрішін бір нәрселерін. Жердің қажеттілігі соншалықты. Өнім беретін жердің әсіресе. Ал бізді жатыр ғой. Лаңғайыр жер жатыр. Көзі көрмей отыр ма? Көріп отыр. Көзін алартып отыр және. Картасына дейін сызып қояды әрбірдің кейін. Бастауыш мектебінің, Балқаштың мына шетіне дейінгі барлығы Қытайдың территориясы. Шындық қой ол. Өтірік емес. Не істеу керек, айтыңызшы? Не істеу керек? Көбею керек. Қалай? Президент тапсырма берді. 20 миллионға жетейік 15 жылға дейін деп. Ал, не бітіріп жүрсіңдер? Қанша балаң бар сенің өзің? Екіншісін тосып отыр. Иншалла. Көбейсін одан да. Ал қазір мына бізде бір жағы психология бұзылған, екінші жағынан тұрмыс билейді адамды. Қазір сүр бойдақтар көп бізде. Қартайған қыздар көп бізде. Өсім жоқ. Үйленгендердің өзінде бір бала, екі бала. Он простое воспроизводство дейді экономиканың тілінде. Басқа бас. Өнім жоқ. Өнім болу үшін тым болмаса 3 бала болу керек. Бір бала артық туып. Ондай жоқ бізде қазір. Бар еді анау ауылда әсіресе. 5-ден, 6-дан, 7-ден, тіпті 10-ға дейін туатын бар еді үйлер. Сондай отбасылар болатын. Олар да тарылды қазір. Олар да тартына бастады. Азая бастады туу деген олар. Мінекей осындай жағдайда қасірет ең үлкен қауіп осы бізде. Ертең күнімді көре алмай қаламын, мен аш боламын, өліп қаламын, ауырам сырқамайды дейтін ол екінші пландағы қасірет.
Ең үлкен қасірет осы, өнімнің жоқтығы бізде. Үкімет білмейді осыны, қалай қайғыланбайды. Ал енді мынау шетелден келіп жатқан отандастарымыз біздің, оралмандар, соларға көп қиянат жасаймыз. Көбінесе кәдімгідей жағдай жасап, үй жай беріп, жер беріп, азаматтық беріп, мәселесін тез шешіп, жылдар бойына сандалып жүретіндер көп осында. Үй жоқ. Жасырынып келеді көбісі әрбірден кейін. Рұқсатсыз, квотасыз келгеннен кейін оның көретін азабы сұмдық. Анда барса да ол түртпек дейді, мұнда барса да түртпек дейді. Жұмыс бермейді, үй жоқ, жай жоқ. Шерхан аға, мысалы осындай пікірлеріңізді, аш пікірлеріңізді сіз әр жерде айтып жүрсіз. Айтып жүрмін. Тағы да айтатын азаматтар, ақсақалдар жеткілікті. Бірақ бұдан бір өзгеріп жатқан нәтиже шамалы. Мысалы қарапайым ғана бір мысал алалық. Мысалы сіздің өзіңіздің маңайыңызда осы пікірлеріңізді өзі жұрт тыңдай ма, орындай ма мысалы? Өстіп айтқан ойларыңызды мысалы тыңдап тіліңізді ала ма? Ең болмаса өзіңіздің әулетіңіз, отбасыңыз, жақын ағайындарыңыз, көршілеріңіз. Шырағым былай. Айтылып қалған дүние емес пе осының бәрі деген ой ғой? Мен балалық шақ менің де басынан өткен, соғысты өткіздік, қиын кезеңдерді басынан өткіздік дедім ғой жаңа. Сол кезде адамдар мейірімдеді бір-біріне. Бір-бірін тыңдаушы еді. Бірінің қасіретін бірі білуші еді. Жанашырлық бар еді. Сол қиын заманның өзінде бір ұсталғанды бөліп жүреді. Ал қазір тойынған заман, қарны тоқ халықтың. Бірақ бір-біріне деген мейірім, бір-біріне деген жанашырлық, бірін-бірі тыңдау деген нәрсе жоқ. Бұлайша сізді жұрттың бәрі біледі, Шерхан аға. Мысалы сізді біледі, сыйлайды, өте беделді адамсыз. Бұлай тіпті айбарлы адамсыз деуге болады. Сізді мысалы ағып тұрады адамдар, Ал неге мысалы тіліңізді алмайды жастар? Жаппай еріп кетіп мысалы маңайыңызда. Мен ондай ұйымдастырып қол жинап жүрген жоқпын шағым. Айтуын айтамын. Ал енді бір қол жинап менің тілімді алыңдар, мынаны былай істеңдер деп мен ондай әрекетке барған жоқпын. Сіз жастармен араласасыз ба? Жастармен араласасыз ба? Сирек. Неге бұлай өзіңіз тұйық адамсыз, Жоқ, мен жастарға қалай барып келіп кете беремін олардың арасында. Жоқ, бір шәкірттер сияқты бір маңайында қаумалап жүретін болушы еді ғой. Мен айналамдағы өзім Алматыда жүргенде жазушылар болды, кафеге барамыз, коньяк ішеміз, кофе ішеміз. Мысалы баяғыда Сәбит Мұқановтарды жағалап жастар көп жүреді екен деп естиміз мысалы. Жоқ, Сәбит Мұқановтың дәрежесіне жеттім деп айта алмаймын мен. Ондай беделімде жоқ болуы мүмкін мен. Келіп алып менен ақыл сұрап жатқан жастарды көрмедім мен. Мынаны қайтеміз, мынаны қайтеміз, мынаны қалай істеймін деген жастардың ондай шамалы өзім бір ең ет жақын адамдарым болмаса ол көлденеңнен келіп мынаны былай істесек, мынаны қалай болады, мынаны не істейміз деген ондайды көрген емеспін. Бұлай өкпелесіз бе осы мысалы жастарға осындай бір бәріне қалай оның топырақ шашасың, бәріне өкпеледім деп қалай болады ол? Ол демек қоғамның өзінің психологиялық жағдайы соған реттелген шығар, солай қайдан білейін мен. Келіп алып енді сені бәлкім сізден сескенетін шығар, сіздің қатты тік айта салатын мінезіңізден. Білмеймін, ол өздерінің шаруасы. Ал енді сен неге үйленбей жүрсің, шырағым? Неге осы уақытқа дейін үйлі жайлы болмайсың деп қайтып мен айтамын. Ол маған айтуы мүмкін. Сенің біріншіден шаруаң не? Екіншіден менің жағдайымды неге білмейсің сен? Мен үйленуге жағдайым бар ма, жоқ па? Біреуде үй жоқ, біреуде жұмыс жоқ. Ана қыз бейшаралардың жағдайы андай, ол енді кімге барып соқтығады? Мені күйеуге ал деп. Отырып қалады. Отырып қалғандар көп қазір. Жігіттер де сондай. Ал үйленгендердің өзі, Илуде біреу балалы болатындар. Анда-санда біреу. Қайдан өсеміз біз? Өсу үшін жағдай керек.
Қазір мына жерде мына президент қазір мына әлгі үй мәселесі жөнінде әңгіме қызып жатыр ғой қазір. Үй салып жөнінде. Әлгі қанша бір квадрат метрді $350 сату керек деді ма, бір нәрсе деп жатыр ғой. $350. Бір шаршы метр. Ол мына сол жастарға, жағдай жоқ адамдарға жағдай жасаймыз деген бір мәселесі. Президенттің тарапынан бұл енді үлкен адамгершілік, дұрыс. Бірақ жұрттың бәрі сол $350 өзін тауып бере ала ма? Әрине таба алмайды. Сондай мәселе, көрдіңіз бе? Көбінде жағдай жоқ. Ол үшін мына кетіп жатқан біздің, былай қарасаң, сырт қарағанда бай сияқтымыз. Басқа көршілерге қарағанда, мына өзбектерге, қырғыздарға, басқаларға қарағанда біз бай сияқтымыз. Керемет мұнай бізде жатқан. Басқалар, басқа байлықты былай қойғанда. Сөйте тұра, жаңағыдай кедейлерге қол ұшын бере алмаймыз. Жастарға әсіресе жағдай жасай алмаймыз. Жұмыспен қамтамасыз ете алмаймыз. Үйменен, тұрғын үймен қамтамасыз ете алмаймыз. Ол енді айналайына көкек емес қой. Көрінген бұтаның түбіне барып жұмыртқалай беретін. Оған үй керек, жай керек, жағдай керек. Бала болу үшін, өсім болу үшін, халықтың өсіп көбею үшін. Ал екінші жағдай, қазақ халқының басындағы ең қасірет, өмір бойы бір кесапатқа ұшырайды отырады. Өспейтін себебі. Қандай кесапат? Кесапат. Қандай кесапат? 16-шы жыл. Кесапат па, кесапат емес па? Өткен ғасырдың 16-шы жылы. Революция, ашаршылық. 18-шы жыл мен 21-шы жылдың арасындағы ашаршылық. Коллективизация. 29 мен 33-тің арасы. Көшу, босу, қырылу, аштан қырылу, қолдан жасалған геноцид, мінекей қырылу. Артынан репрессия жылдары, соғыс жылдары. Көзіңнің ашылып келе жатқан сол 50-ші жылдан бері қарайма деп ойлаймын, ептеп. Бірақ оның өзінде де қиыншылықтар көп болды. Ұдайы осындай кесапатқа ұшырап келе жатқан халықтың азаю себебі сол. Мұны тарихта жасырмайды, бәріне айтылып жазылып та жатыр ғой. Азбыз біз, шырағым. Обал, осыншама кең дүние бізге ата-бабадан қалған. Сол Алтайдан Ақжайықтың ар жағына дейін. Жер жетеді, көл де жетеді, су да жетеді, бәрі де жетеді. Адам жетпейді. Жаңа Қытайдың айтып отқаны сол. Құдай әділетсіз деп отыр. Мүмкін шынында да әділетсіз. Құдайдан гөрі ең алдымен өзімізді айыптасақ болар еді деп ойлаймын. Өзіміз әділетсізбіз бе деп қаламын мен. Қоғам. Кім, біздің қазақ қоғамы ма әлде қалай? Қазақстан. Қазақстан деп атаймыз біз. Қазақ қоғамы деген жоқ. Президент жаны ашып жаңағыдай жағдай жасайық дейді, бірақ оған көріп отырсыз ғой. Үй жоқтар, жай жоқтар көп, жұмыссыздар көп. Бұл жағдайда жаппай үйленіп, четінен той жасап, четінен бұрқыратып осы той үйлену тойын жасап, четінен бала туғызу деген ондай керемет табан астынан бола қоймайды. Ол ертекте болуы мүмкін. Қиялда болуы мүмкін. Ал өмір қатал. Сондықтан да біз ең алдымен жағдайды осы жастарға жасауымыз керек. Ұрпақ болу үшін. Оралмандар бізге қарағанда имандылау, оларда балалар ең құрғанда 3-4-ден бар. Моңғолстаннан келетін, Қытайдан келетін,
Түркиядан келетін, тағы басқа жақтардан келетін. Соларды алу керек бізге. Соларға квота дегенді беру керек. Сандалтық қоймастан. Жер беру керек, жер жетеді. Үй алдына кішкене бір-екі мал салып берсең, кейін адам болып кетуі мүмкін әбден. Әсіресе мына Өзбекстаннан келетіндер, Тәжікстаннан келетіндер, олар әбден басып піскендер. Қолынан іс келеді олар. Жаңа өзің айтып отырсың, әлгі бостандықтан қайта-қайта хат жазады. О, бізден Көкшетаудан жер берсін бізге. Барайық сол жерге. Өзімізді, өз күнімізді өзіміз көрейік, жер берсін бізге. Алдымызға мал айдап соны көбейтсек, өзіміз-ақ күн көріп кетеміз дейді. Баспайды ғой ешкім. Селт етпейді. Сіз осындай пікірлеріңізді айта-айта бұлай жалыққан жоқсыз ба? Айта-айта алтайды, Жамал апай қартайды деген осы болады шырағым. Содан кейін кейде әлі айтасыңдар, айыптайсыңдар. Бұл сөйлемей кетті. Бұл андай. Айта-айта мынандай болғаннан кейін неге сен қақсай беруің керек? Не үшін? Өзіңіз айтып отырған жаңа ұрпақ үшін. Ұрпақ үшін жалғыз мен емес, ұрпақты жасайтын. Өзің анау, үшінші, төртінші, бесінші, алтыншы, жүзінші, мыңыншы, миллионыншы. Барлығымыз бір қалыпта, бір жөнде, бір бағытта болуымыз керек. Қазір әркім өз күйін күйттеп кеткен. Қазір мына Алматының айланасын көрдің бе сен жақын арада? Көрдім. Мен де көрдім. Ойпырмай, биік, мынадан биік дуалдар соғып алған, аржақ крепіс жатқан үйлер, айнала осы барлығын қорғанменен қоршап тастаған. Қазір сол әркім өзінің бейтіп осы, өзінің жағдайын қамдап сөйтіп жатыр. Осыдан шошыну керек. Аға, енді не айтамыз басқа? Енді мына біздің хабарымыз портрет, былайша айтқанда портрет. Уақытың жетіп жатырмыз сен? Уақыт жетеді ғой. Бірақ мен сізге бір қысқаша бір сұрақтар қойсам, сіз бір қысқашалау жауап беріп отырсаңыз, өзіңізге қатысты аға бірақ. Жарайды. Мысалы, мынадай сұрақ. Шерхан аға, сіз мысалы көп жылдар басшылық қызметтер атқардыңыз. Сосын сіздің мінезіңізде бұлай жұмсақ мінез емес. Шынын айту керек, жетіп тұрған жоқ. Соны мысалы бір байқамай кейде бір адамдарға бір қиянат қылған кезіңіз болды ма? Тым қатал кетіп деген сияқты. Осы жұрт қатал дейді шырағым. Қатал болып мен ешкімнің мұрнын бұзған жоқпын. Ешкімге тіл тигізген жоқпын. Жұмысымды талап еткен шығармын. Ол рас. Ал енді біреуге зәбір көрсетіп, обалына қалып, емесі жұмыстан қуып жіберіп, жазықсыздан жазықсыз. Ондайды айтсын жұрт, егер ондай кінәсі бар болатын болса, маған қоятын. Бар ма екен сондай? Сұрақ салып көрші телевизор арқылы. Шерхан Мұртазаға осы өкпелерің бар ма, сендер қиянат көрдіңдер ме сол енді? Ал Шерхан аға, сізді мысалы сынды қалай қабылдайсыз? Шын болса, шын болса. Неге мен ондай топастығым жоқ соншалықты. Өзім кінәлі болатын болсам, біреуді бекерден бекерге ғайбаттасам, немесе біреудің бір нәрсесін тартып алсам, немесе біреудің бір әдейілеп тұрып жаңағы ісін білдірсем, оған әрине мен айыптым. Сіздің мысалы айыбыңызды бетке айтса, сіз мысалы қандай әрекет қылған болар едіңіз? Түзелуге бет бұрар едім. Табан астында түзеуге әрекет жасар едім. Кешірім сұрар едім. Шыннан солай болып жатса. Үйтіп маған айып қойған ешкім жоқ. Сенің күнәң мынандай, таудай сенің күнәлерің бар. Оңбағансың сен. Сен кісәпірсің деген адам көзіме шұқып айтқан ешкімді көрген жоқпын. Өз күніммен өзім жүрген адаммын. Мен өзімнің адал еңбегімен жүрген адаммын. Дүние жиған
дүние қоңыздығым жоқ. Сұрап көр жұрттың барлығынан. Қанша жиған дүнием бар екен менің. Бұлай өмірде уәдені көп бердіңіз бе? Жоқ. Уәде беріп орындай алмай қалған жағдайлар болған жоқ па? Уәде орындайтын, қолымнан келетін болса, уәде беремін. Қолымнан келмейтін болса, шырағым, мен қолымнан келмейді деп айтамын. Уәде беріп алып, оны орындамай, оңбағансың деген лағнет естіген жоқпын әзірге. Осынша жасқа келдім мен. 70-тен асқан жасым бар. Көпті көрген басым бар. Бірақ сондай оңбағансың деген қарғыс лағнетті мен естіген жоқпын әзір. Құдай естіртпей ақ қойсын енді қалған өмірді. Әмин. Шерхан аға, мынау енді алдағы жоспарларыңыз туралы айтсаңыз. Алда сайлауға түсесіз бе? Сайлауға түсе болдық қой енді. Сайлауда тісіміз сарғайды сайлаудан. Ал енді өзің сияқты жастар келе жатыр. Солар жол беру керек сияқты. Біз сияқты ақсақалдар, ақсақал болдым деген адамдар. Ал мен енді тек сайлауменен осының бір тиын сенімін күн көріп жүрген адам емеспін. Мен жазушы деген атағым бар. Жазушы деген билетім де бар. Иншалла шыққан кітаптарым бар. Енді қалған өмірде мені әлі де жүрегімде жүрген бір осы айтылмай жүрген жыр сияқты бір жазатын нәрселерім бар. Соны жазсам ба деймін. Тыныш өмір сүріп, барып, сол елге барып жатып, жантайып жатып, соны жазып, ол үлкен панорама бола қоймас. Үлкен эпопея бола қоймас. Қысқа әңгімелер, соларды біраз жазып тастасам, жақсы болар деп ойлаймын. Сол көп олжа болады маған. Рахмет аға. Үлкен байлық болады. Рахмет өзіңіз. Рахмет аға. Сол жазуыңызға да сәттілік тілейміз аға. Денсаулығыңыз мықты болсын. Студиямызға келіп, үлкен басыңызбен осылай сұхбат бергеніңізге көптен көп рахмет аға. Жақсы. Қадірлі көрермен, сіздер Шынның жүзі хабарында Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, халық жазушысы Шерхан Мұртазамен болған сұхбат тыңдадыңыздар. Бұл сұхбатымыздың жазбаша нұсқасын Айқын газетінен оқуларыңызға болады. Келесі кездескенше. Айқын қай газет? Сендерде шыға ма? Айқын деген бізде шықпайды, ол ана республикалық газет. Жақында шыққан газет. Өтірік айтқан жоқсыз аға? Мен сіз өтірік айтатыныңыз бар. Бәрекелді, рахмет.